единственного сына отправил в армию, получил труп. Ақтауда басына тиген оқ жарақатынан көз жұмған сарбаздың өліміне қатысты бас әскери прокуратурасы мәлімдеме жасады. Олар қасақана кісі өлтіру фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеудің басталғанын хабарлады. Айтуларынша әскери бөлімдердің бірінің взвод командирі оймаша полигонның аумағында табельдік тапаншасынан қатардағы жауынгерге оқ атып, соңғысы қайтыс болған. Күдікті Ақтау қаласының уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Қазір қылмыстың себептері мен өзге де мән-жайлар анықталу үстінде. Ал Қорғаныс министрлігі іс бойынша арнайы комиссия құрды, министр өз бақылауына алған. Еске салайық, қатардағы сарбаз Маңғыстаудағы полигонда оқ жарақатын алды. Ол ауруханаға барар жолда тілге келместен көз жұмған. Ақтау гарнизонының баспасөз қызметінің мәліметінше, марқұм қару-жарақ қолдану ережесін сақтамай, соның салдарынан оқ жарақатын алған. Ал қаза тапқан мерзімді қызметтегі сарбаздың әкесі Қорғаныс министріне жан-жақты тергеу жүргізуді талап еткен видео үндеу жолдады.